Сәлеметсіздер, бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Гүлнұр Жакен. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріміз. Полицияға қарсылық көрсеткен азамат төбелес кезінде мерт болған. Марқұмның туыстары ол жігітті өлі күйінде тауып алған. 2018 жылдың бірінші қаңтарынан бастап Қазақстан әлеуметтік көмектің жаңа үлгісіне ауыспақ. Бұл жайында Қарағанды облысына жұмыс сапарымен келген Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Достық үйінде алқалы бас қосуға жиналған ардагерлер кеңесінің мүшелері латын графикасына өтудің тиімді тұстарына тоқталды. Полиция қызметкерлеріне қарсылық көрсетіп, өз басын жерге ұрып көз жұмған қарағандылық азаматтың жақындары мәйітті Астанаға апаратын болды. Өйткені Қарағандыдағы сот медициналық сараптама орталығы шығарған қорытындыға күмәніміз басым дейді. 25 жастағы Олег Харитоновтың жақындары ол азаматтың полицейлермен кекілжінге келгенге дейін жүрегі сап-сау болғанын айтады. Айдың күннің аманында туған ағасынан көз жазып қалған Илья Харитонов 25 жастағы Олегтің өлі денесін алғашқы болып көргенін айтады. Беті қан жоса болған жақынның әсіресе арқасы қатты жараланған дейді. Сөзінше белгісіз адамдардың қатты тепкілегендері сонша, тіпті марқұмның денесінде аяқ киімнің іздері қалған екен. Аяғының тізесі қатты ісіп кеткен, бетінде де жара көп. Қолын бұрап тепкілеген дейді куәгерлер. Денесі қатты жараланған, бірақ сараптамада осының біреуі де тіркелмепті. Сондықтан Илья Харитонов жақынның денесін Астана қаласына апаруға бел буған. Құзырлы органнан рұқсат қағазы берілсе, мәйіт бүгін тәуелсіз сараптамадан өтеді дейді. Қарағандыда жасалған сараптама нәтижесімен келіспеген қорғаушы кінәлі адамдардың тергеу амалдарына кедергі келтіретіне сенімді. Будет назначена дополнительная комплексная экспертиза. Қазір сараптама кешені тағайындалды, бірақ тексерістердің барлығы мамандарға қысым жасалмас үшін қаладан тыс жерде жүргізіледі. Жуық арада барлық куәгерлер сұралатын болады. Ал тәртіп сақшыларының қолынан көз жұмды деген ағасының пышақ ұстағанын азамат жоққа шығармады. Оның үстіне сөзінше ұялы телефонын марқұм ұрлап емес жолдасынан сұрап алдымыз. Дегенмен істің ақ қарасы тексерістерден кейін белгілі болады. Айта кетер жайт, өңірдің бас прокурорына дейін жеткен істі бақылайтын тергеуші әлі тағайындалған жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сұрыптау кентіндегі көп балалы отбасылар үйсіз күйсіз жүр. Баспанасыз әр жерде жүрген отбасылардың бірінде 11, екіншісінде 7 бала бар. Олардың әкімдікте пәтердің кезегіне тіркелгеніне де біраз уақыт болған. Екі отбасы көрші тұрады. Кейде бұл жанұялардың күнделікті қажеттіліктерінен бөлек, тіпті балаларын тамақтандыруға да жағдайы келмей қалатын көрінеді. Жол туралы, бағаның қымбаттауы, көмірдің қымбаттауы, мен үкімет басшысы ойлап отқанына мен міне, оларға бар ғой, лампочка кесіле айтса, міне. Ешқандай өздерінің әтір қарындары тоқ, өздерінің жағдайлары жақсы. Аулай Дерпсалдинның 7 қыз баласы бар, өзі әр жерде еңбек етіп жанұясын асырайды. Бүгінде Дерпсалдиндер баспана ақысын Ресейге көшіп кеткен үйдің иесіне жібереді. Билік өкілдерінің өкпелі Аулай темір теріп өткізіп, амалсыздан ұрлық жасауға да мәжбүр боламыз дейді. Керек болса ұрлықты жасаймын. Анау темір мемір деген анау көшеден жинап етіп тапсырып балашағын басырап отырмын, оны жасыратыны жоқ, бүкіл қазақ біледі. Абылайдың жұбайы Назгүл Қожахметова батыр ана, жолдасымен бірге өзі де жұмыс істейді. Үлкен қызы еңбекке жарамды болғанымен жалақысы өзінен артыла қоймайды екен. Тұрған үйінің төбесінен су аққан соң банктен несие алып шатырын жөндеген, бірақ несиесінің төленбей жатқанына да біраз уақыт болыпты. Бүгінде өзі үйдің кезегінде 1718 болып тұр. Үй сатып алу тұрмақ, 7 баланы оқыту киіндіру де оңай емес деп налиды. Қазір мен біреуінде қысқы киімдер жоқ, қысқы бала басталады, одан кейін оқу киімдерін аласың, школьный формалар. Көмір алған жоқпыз, духовкамен жылты отырмыз. Мұстафа Жазкейдің отбасы Монғолиядан көшіп келген, Қазақстанға өз күшімен келіп, мемлекеттен ешқандай квота да алмаған. Бұл кісілердің 11 баласы бар. Аталмыш жанұяның пәтер кезегінде тұрғалы 10 жыл болыпты. Айтуынша содан бері бұл кісінің алдында кезекте тұрған 300 адам ғана жылжыған. Қария жәрдем сұрап, жергілікті билікпен түрлі органдарға, парламент пен президентке де жазған. Алайда үлкен үмітпен жоғарыға жазған хаттарынан бірде-бір мардымды жауап ала алмаған. Бүгінде кезегіміз жылжуды қойды дейді ақсақал. Жеткендеріміз сол содан мына менің үй семьям мынау осы кісінің атына осы ретке қойған 10 жыл болды. Қазір жылжымайды, бір жылжығанде 300-дей кісі ғана жылжыды ма, қалай тұратынын білмеймін. Берілмей ме, жылжымай ма, жоғары жағынан басқа
қалтал адамдар ақшасын береді түсіп кетеді баяғы. Осы тұра береді соған. Ал қалалық әкімдік өкілдерінің пікірінше, қазіргі таңда бұл азаматтар үйдің кезегінде тұр. Бүгінде халықты баспанамен қамту бойынша бағдарлама жүріп жатыр. Тұрмысы төмен отбасылар сол бағдарлама бойынша арыз беруге болады. Бізде өңірлерді дамыту бағдарламасы бойынша құжаттар қабылдаймыз. Соған қатысып, сол бағдарлама арқылы үй алуға болады. Сосын Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатыстары туралы заңының 74-ші бабының 3-ші тармақшасына сәйкес, онда жазылған барлық азаматтар заң алдында тең деп тұрғын үй берген кезде бәрі кезек ретімен беріледі деп. Алайда екі отбасының мүшелері де қаншама жылдан бері үй кезегінде тұрып, атқарушы биліктен әбден үміттерін үзген. Әкімдік өкілдерінің бүгін ертең мәселелерін шешіп беретіне күмәнмен қарайды. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызға еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова жұмыс сапарымен келді. Ведомство басшысы Достық үйінде өткен жиында Қарағандының белсенді әйелдер қауымен кездесті. Жиын барысында министр көпбалалы отбасыларға арналған әлеуметтік көмектің жаңа үлгісі туралы баяндады. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстан әлеуметтік көмектің жаңа үлгісіне ауыспақ. Тамара Дүйсенованың атап өткенінде бүгінгі таңда барлық көпбалалы отбасылар табыс көзіне қарамастан 9000 теңгеден алады. Алайда бұл мүмкіншілігі төмен отбасыларға қатысты әділетсіздік. Келесі жылдан бастап күнкөріс деңгейінен 50% төмен жанұя мүшелеріне ғана жәрдемақы төленетін болады. Министрдің айтуынша, жаңа бағдарлама кедейшіліктен құтылуға көмектеседі. Әлеуметтік көмек екі топқа бөлінеді. Біріншісінде қаржылай көмек беріледі, яғни отбасында еңбекке қабілетсіз немесе зейнетке шығып жұмыс істей алмайтын адам болса, онда біз бұрынғыдай оларға әлеуметтік көмек көрсетеміз. Ал екіншісі жұмыспен қамту болып табылады. Яғни жұмыс істегісі келетін адамға жұмыс тауып беріп, еңбек ақысы төленіп отырады. Табыс көзі төмен отбасы мүшелері жұмыс істеп, өз алдына жүктелген міндеттерді орындауы тиіс. Еңбекке жарамды азаматтар өзіндік себептермен жұмыс істемейтін болса, онда отбасы атаулы әлеуметтік көмек алушылар тізімінен шығарылады. Министр салық төлеушілердің қаражаты есебінен жұмыс істегісі келмейтіндерді мемлекет қолдамайтын мәлімдеді. Сондай-ақ қажетті куәліктер алу үшін түрлі мекемелерге жүгіну керектігін атап өтті. Осыған байланысты келесі жылдан бастап қажетті құжаттар пакетін жұмыспен қамту орталығынан ғана алуға болады. Егер сіздер келісім шартқа қол қойсаңыздар, сіздер ай сайынғы айлық ретінде еңбек ақыларыңызды алуға құқықтарыңыз бар, немесе жеке кәсіп ашқыларыңыз келсе, 6 айдың ақшасын бірден алып, келісім шартқа қол қоюға болады. Сіздерге бір мысал келтірейін. Осакаровка ауылының тұрғыны бірден барлық ақшаны алып, қазіргі таңда шаштараз иесі болып отыр екен. Сөз соңында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі жиынға қатысушылардың сұрақтарына жауап берді. Тамара Дүйсенова әйелдердің зейнеткерлік жасын кезең-кезеңмен ұлғайту және көпбалалы отбасыларға берілетін жәрдемақы мөлшерін атап өтті. Сондай-ақ жиын соңында әлеуметтік қамсыздандырудың және жұмыспен қамтудың басқа да өзекті мәселелері талқыланды. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі келесі сапарында жұмыспен қамту орталығында болып қайтты. Келесі жылдан бастап әлеуметтік көмекке мұқтаж адамдар қажетті құжаттар пакетін аталмыш мекемеден ғана алатын болады. Сондай-ақ Тамара Дүйсенова ірі өнеркәсіп кәсіпорындарының басшыларымен қала және аудан әкімдерімен де кездесті. Қазіргі таңда әлеуметтік көмек алушылардың қатарында болу үшін қажетті куәліктерді түрлі мекемелерден алу керек. Алайда бұл мәселенің де шешімі табылды. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап кезекке тұрғандар қажетті құжаттар пакетін жұмыспен қамту орталығынан ғана алатын болады. Қарағандылық орталық мұндай өзгеріске қаншалықты дайын? Міне, дәл осы сұрақтың жауабын еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі іздеп көрді. Тамара Дүйсенова қаламыздағы жұмыспен қамту орталығының жұмысымен танысып, әлеуметтік көмектің жаңа үлгісіне қаншалықты дайын екенін бағалады. Қарағанды облысында екі жылдан бері іске асырылып келе жатқан өрлеу бағдарламасы да министр назарынан тыс қалмады. Осы уақытқа дейін аталмыш жобаға 2500-ға жуық адам қатысқан. Бірі өз бизнесін дөңгелетіп әкетсе, енді бірі жұмысқа орналасқан. Солардың арасында шаһарымыздың тұрғыны Владимир Генде бар.
Обратился в центр занятости. Мен наурыз айында жұмыспен қамту орталығының көмегіне жүгіндім. Себебі біраз уақыт бойы өзіме жұмыс таба алмай жүредім. Маған орталық қызметкерлері өрлеу бағдарламасы жайлы түсіндірді. Содан кейін мен келісіп, осы бағдарлама бойынша жұмыс істедім. Өрлеу жобасы менің отбасым үшін үлкен көмек болды. Қазіргі таңда қоймашы болып жұмыс істеймін. Тағы бір жаңалық. Жұмыссыздар арасында электронды еңбек биржасы құрылып, халықпен жұмыс берушілер арасында үлкен алаң ашылмақ. Жаңашылдықты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі іске асыруда. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақ тілінің латын әліпбиіне көшуін талқылау жиындары еліміздің барлық өңірлерінде жалғасуда. Бұған дейінгі басқосулар реформаға қолдау көрсету ретінде өткізілсе, қазіргі таңда ғалымдар мен қоғам белсенділері латын әліпбиінің жаңа нұсқасын талқылап жатыр. Достық үйіне жиналған ардагерлер кеңесінің мүшелері латын графикасына өтудің тиімді тұстарына тоқталды. Жақында ғана ұсынылған латын әліпбиінің жаңа нұсқасы ел арасында қызу талқыланып жатыр. Сол себептен де оны әрі қарай жетілдіру қажет, дейді тіл мамандары. Ол үшін келер жылдан бастап латын әліпбиі бойынша мамандарды даярлау жоспарлануда. Ал 2022 жылы мектеп табалдырығын аттайтын қазақ балалары латын графикасымен сауат ашпақ. Сондай-ақ жаңа нұсқаны енгізуге қолдау көрсету мақсатында Қарағанды мемлекеттік университетінде латын әліпбиін үйрету орталығын шу көзделіп отыр. Қазір енді әліпбиіміз бекітілді, қазақ жазуымыздың жаңа белесі басталды. Әліпбиге қатысты, яғни енді осының алдындағы нұсқаларға да байланысты біраз мәселелер айтылды. Енді ең басты әліпби бекітілді. Қазақ жазуымыз өзіміздің төл жазуымыз болып есептелінетін жазуымыз бекітілді. Енді қазір бүгінгі таңда, яғни осы уақытқа шейін атқарған жұмысымызды одан ары қарай, яғни келешекте не істейміз деген мәселе тұр. Сол себептен, яғни жалпы маман даярлау, мектеп мұғалімдерін болсын, жоғары оқу орындарындағы оқытушыларын болсын, немесе ересектерге үйрету деген сияқты осындай жұмыстар тұр. Сондай қазір ғылымның барлық саласындағы жаңалықтар, жетістіктер, әдебиеттер латын таңбасымен жазылады. Жаңа әліпби қажетті деректерді жылдам игеруге мүмкіндік бермек. Сол себептен де жастар тарапынан да жаңа әліппиді қолдау мақсатында біршама жұмыстар атқарылуда. Жуырда ғана латын графикасымен ақпарат тарататын жаңа сайт ашылған болатын. Келешекте сайтты заман талабына сай жетілдіріп отырмақшы. Ондағы мақсат шетелден келген туристер жер су атауларын дұрыс түсініп оқи алар еді, дейді жастар ресурстық орталығының директоры Ақжол Ахатұлы. Қарағанды облысы жастары өздерінің бір соған қолдау ретінде жарлыққа қол қойылған күннен кейін жастар 09 кезет деген таза латын қарпінде ақпарат тарататын сайт іске қосты. Оны құрастырушылары біздің Қарағанды облысы жастарын IT саласын жетік меңгерген жастар. Оның ішінде бір мезетте кириллицадан латын қарпіне ауыстыратын бағдарлама да орналасқан. Және жалпы жастар шын мәнісінде біздің Қазақстанның бір бөлшегі ретінде Қарағанды жалпы қоғам біздің мемлекет бұл әлемге өзінің құшағын айқара ашу. Латын әліпбиіне көшу үрдісі бір күндік шаруа емес. Оның бәрі кезең-кезеңмен атқарылып, тәжірибе барысында кейбір тұстары өзгеру де мүмкін. Енді 2017 жылдың соңына дейін жаңа кестеде қазақ әліпбиінің бірыңғай стандартты нұсқасын қабылдау жоспарлануда. Келесі жылдан бастап жаңа әліпбиді оқыту мамандары мен орта мектептер үшін оқулықтарды дайындау жұмыстары жүзеге аспақ. Айжарқын Аспандиярғысы, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Құқық қорғау саласындағы өзгерістерге сай сотталғандарды мерзімінен бұрын босату жұмыстары енді тек электронды түрде жүргізілмек. Осы мақсатта АК-159/11 түзеу мекемесінде өткен ашық сот отырысында мерзімін өтеп жатқан екі сотталушының ісі қаралды. Түзеу мекемесіндегі ашық сот отырысына судья, прокурор, хатшы және қорғаушы қатысты. Құқық қорғаушылар алдымен жазасын өтеуші Виталий Соболевтің жазасын жеңілдету, бостандыққа шығу жөнінде өтінішін қарады. Хаттамада көрсетілген қорытынды мәліметтермен танысып шыққан облыс прокурорының орынбасары Нүркенжан Ахметов сотталушыға оң бағасын берді. Арыз берген жазасын өтеуші ешқандай тәртіп бұзбаған. 2015 жылы нашақорлықтан емделіп, соттан оның есірткіге тәуелділігі алынып тасталған. Соболев жағдайындағы мінездемеде оның әкімшілік талаптарының барлығын орындайтындығы жазылған. Барлық шараға белсенді қатысады. Оның өтініші қанағаттандырылуы тиіс.
тіпті мерзімін өтеуші Виталий Соболевті туыстары бостандыққа шыққан жағдайда үйлеріне тіркеуге тұрғызуға дайын екендіктерін жеткізген. Ал жұмыс беруші мекеменің бірі еңбекпен қамту жөнінде уағдаласыпты. Мерзімінің жарысын өтеген Виталий Соболев өзінің түзу жолға түсудегі оң істері мен судьяның босату жөнінде шешіміне ие болды. Соболев Виталий Александрович, 30 июня 1986 года рождения. 1986 жылы туған Виталий Соболев Александровичті шартты түрде босатуға қаулы шықты. Ол енді 2 жыл 6 ай 24 күн өтелмеген мерзімін шартты түрде өтейді. Соболевке тұрғылықты жері бойынша Ішкі істер департаментіне тіркеуге тұру міндеті қойылсын. Сонымен қатар сот барысында басқа да сотталушылардың өтініштері қарастырылды. Олардың тәртіптері белгіленген талаптарға сай келмегендіктен өтініштері кері қайтарылды. Ал арыз берушілер қаулымен келіспеген жағдайда қарсы шағым жазуларына болады. Аймағымыздағы 10 үй мекемесінде 5500-ге жуық адам жазасын өтеуде. Олардың ішінен жыл басынан бері тәртібі жақсы 1700 адам мерзімінен бұрын шартты түрде босатуға өтініш берсе, соның тек 600-ге жуығы ғана қанағаттандырылған. Енді тәртібі түзу айыпкерлердің бостандыққа шығуы электрондық жүйе арқылы анықталмақ. Аталмыш Шара Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасы мен Жоғары соттың және Ішкі істер министрлігінің бірлескен жобасы бойынша атқарылуда. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы өз айдынында петерлік Динамодан ұтылып қалды. 9 қараша күні өткен кездесу 0-3 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. Осы жеңілістен кейін жерлестеріміз турнирлік кестеде 5-ші орынға жылжыды. Кездесудің алғашқы минуттарынан екі команда жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Ал осы ойында алғаш болып есепті қонақтар ашқан болатын. Есеп көрсеткішін бірінші кезеңде одан әрі еселегісі келген қонақтарға Сарыарқа қақпашысы жол бермеді. Осылайша кездесудің бірінші бөлімі 0-1 есебімен аяқталды. Екінші кезеңде қонақтар көбінесе қорғаныста ойнады. Жерлестеріміз қанша тырысқанмен қарсыластарынан айласын асыра алмады. Керісінше Динамо ойыншылары есеп айырмасын одан әрі еселей түсті. Кездесудің аяқталар сәтінде питерлік жігіттер өздеріне берілген тағы да бір мүмкіндікті құр жібермеді. Осылайша ойын нәтижесі 0-3 есебімен аяқталды. Динамо командасы айқын жеңіске жетті. Бүгін тамаша ойын болды. Жігіттер жақсы ойнады. Біздің тарапымыздан қойылған барлық талаптарды орындап шықты. Жігіттерге алғысым шексіз. Әріптесім дұрыс айтады, бүгін жақсы бір ойынға куә болдық. Қарсыластар жақсы дайындықпен келгендерін көрсете білді. Ал енді біз келесі ойынға жақсылап дайындалып, осы жол жіберген қателіктерімізді ендігі жолы жібермеуге тырысамыз. Жерлестеріміз келесі кездесуін 17 қараша күні қонақта өткізетін болады. Кеншілердің бұл жолғы қарсыласы Учал қаласының Горняк хоккей клубы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Егер қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 нөміріне хабарласуларыңызға болады. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, эфирде жүздескенше.